Мынау қандай әріп, Айару? А әріпі. А, молодец. Біз мына жерге А әрпінен басталатын нелерді салдық? Жеміс жидектерді салдық, иә? Иә. Қаны, енді мынау қандай жеміс? Алма бұл. Мынау қандай жеміс? Алмұрт. Мынау қандай жеміс? Ананас. Ананас бұл. Мынаның, мына алманың түсі қандайға боядық? Қызылға боядық. Молодец. Мына алмұрттың түсін қандай түске боядық? Жасыл түске Жасыл. боядық, иә? Мына екеуі Бұл, жасыл. Бұл несі? Жапырағы. Иә. Мынау ананас, иә? Иә, ананас. Қандай түске боядық? Сары түске боядық. Ой, молодец. Сабағы қандай болады? Сабағы мынандай болады. Аты қандай бұның? Түстің аты қандай? Ананас. Жасыл түсті, иә? Иә, жасыл. Біз мына кітапқа қарап, мына А әрпінен басталатын жемістерді сыздық, иә, Айару, иә? Иә, сыздық. Мына жердегінің бәрі А деп айтылады, иә? Мына жердегі мына жеміс жидектердің барлығы неден басталады? А әрпінен басталады екен, иә? Мгм. Мына жерге қандай әріпті жаздық? Д, А, Ф, С. Өтірік айтпа. А әрпін жаздық, иә? Иә, А. Айару, қара, біз енді қандай әріпке өттік? Т. Т. Т әрпіне өттік. Мына суретте қандай не көрсетілген, сурет көрсетілген? Та, мынау. Тау. Тау. Иә. Таудың Молодец. астында мынау тұрады. Мына Тау кейін өседі. Мынау мына заттың аты қандай? Ол атқа тарайды. Молодец. Мына жерде, мына суретте не көрсетілген? Бұл жерде ата, апа, Апа. Қыздар. Қыз апасына Таңғы сай ас құйды. Құйып беріп жатыр, иә? Таңғы ас ішіп жатыр екен, иә? Мына жерде бала не істеп тұр? Ол атты тұрып жатыр. Ой, молодец. Әдиқан Аярумын. Қайтадан айт. Мен Әдиқан.